Баршаңызға сәлем, сіздермен Үрбіш Әмірқызы. Бүгін десерттің жеңіл түрі глисса дайындайтын боламыз. Бұл салқын кофе және балмұздақтың қосындысы. Мынау жазда өте жақсы кететін салқын сусын деуге де болады. Отқа қоятын темір ыдыс және үй жағдайындағы кез келген кофе жарамды. Кофемізден бір ас қасық аламыз, үстіне 3 ас қасық толтырылған құмшекер салып, су құямыз. Бөлме температурасындағы немесе салқын су құйсаңыздар болады. Енді осыны отқа қойып, бір қайнатып алсақ, соның өзі жетеді. Ұзақ қайнатудың қажеті жоқ, ішінде қанты еріп, бір ғана қайнап шықса болды. Толықтай суыған күтіңіз, одан кейін тоңазытқышқа кемі 2 сағатқа қойып қойыңыз. Менде 3 сағаттай тұрды, міне мен осында ыдысқа қойып қойған едім, сондай сап-салқын мұздай болып тұр. Кез келген бокал, коктейльге арналған ыдыс, стакандар барлығы жарамды. Өзіңізге қайсысы ыңғайлы, соған жасай берсеңіз болады. Одан кейін балмұздақтың түрін таңдаған кезде, мынау сливичный жақсы, мысалы құрамындағы артық заттары жоқ, пломбир деген сияқты балмұздақ таңдауға кеңес беремін. Әуелі стаканымызға 1,5-2 қасықтай балмұздақ саламыз. Үстіне салқын кофені құямыз. Кішкене араластырып жіберіңіз. Араластырып болғаннан кейін әрқайсының үстіне тағы жарты қасықтан балмұздақ салып шықсаңыз, ол кезде тіпті керемет болады. Міне достар, глиссеміз дайын. Бұл классикалық түрі, оңай жасалынады, қарапайым. Бұны мұздай етіп ішсеңіздер, бойларыңызға сондай салқындық сыйлайтын керемет сусын. Сіздермен болған Үрбіш Әмірқызы. Егер де видео ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.